1941 жылдың 22 маусымы ел тарихындағы қайғылы даталардың бірі. Бұл күні 20 ғасырдың ең қанқұйлы оқиғасы саналған Ұлы Отан соғысы басталды. Тұтқиылдан шабуыл жасаған неміс басқыншыларына қарсы күресті, жанқиярлық пен ерлік көрсеткен жауынгерлерді еліміз ешқашан ұмытпайды. Бүгін Петропавл тұрғындары осы күнге орай алапат жылдары қыршынынан қиылған боздақтарды еске алып, рухтарына тағзым етті. Осыдан тура 77 жыл бұрын фашистік Германия кеңес одағына соғыс ашты. Дәлірек айтсақ, маусымның 22-сі күні шамамен таңғы сағат 4 кезінде неміс әскері батыс шекараға басып кірді. 4 жылдық қан майданда кеңес үкіметі 27 миллион адамынан айырылды. Бүгін отан үшін от кешкен жауынгерлерді еске алу үшін қала тұрғындары Жеңіс саябағына жиналып, ескерткішке гүл шоқтарын қоймақ. Шаһар тұрғындарымен бірге рәсімге облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет те қатысты. Отты жылдары миллиондаған сарбас майдан даласында оққа ұшты. Елге қайтқандардың алды бүгінде 90-нан асты. Кескілескен қан майданда жаудан тайсалмай, отанын қорғағандардың арасында Николай Демин де болды. Ол сұрапыл соғыс басталғанда небәрі 15-тегі бозбала еді. 43-ті нас призвали в армию. Мен әскерге 1943 жылы шақыртты. Ол кезде жасым 17-ге толып үлгерді. Сөйтіп мен Беларусь жеріндегі майданға қатыстым. Әлі жас болғандықтан бойымда қорқыныш болды, бірақ өзімнің туған туыстары мен жақындарымның амандығын ойладым. Неміс басқыншыларына қарсы күресте батырларымыз жанқиярлық ерлік көрсетіп, жеңіс үшін барларын салды. Жауынгерлердің қан майдандағы қайсарлығы біздің жадымызда мәңгі қалады. 22 маусым Ұлы Отан соғысы басталып, біздің жауынгерлер фашистік Германиядан бізді қорғап, жанын беріп, қан төгіп бізді қорғаған. Оларға үлкен алғыс айтам. Бұл ашық аспан үшін оларға мың алғыс айтам. Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің ерлігі мен еңбегі ешқашан ұмытылмайды. Олар да бізбен шамалас болғанда қанды майданға аттанды. Болашақ ұрпақ үшін жандарын қиды. Ескерткішке гүл шоқтарын қою рәсімінен соң жиналғандар сол сұрапыл соғыста қаза тапқан миллиондаған құрбанды бір минут үнсіздікпен еске алып, рухтарына тағзым етті. Мөлдір Мақшева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.